Биыл 3-ші, 6-шы, 8-ші сыныптар жаңартылған білім беру мазмұнына көшеді. Оларға қажет оқулықтар тамыздың 10-нан бастап мектептерге жеткізілмек. Оқушы санының аздығына байланысты 3 мектеп жабылады. Өңірдегі білім беру мекемелерінің жаңа оқу жылына дайындығы өңірлік коммуникация қызметі алаңында өткен брифингте талқыланды. Жаңа оқу жылында өңірде 379 білім ордасы есігін айқара ашады. Онда 100 мыңнан астам оқушы білім алмақ. Сала мамандарының айтуынша, соңғы 3 жылда ауыл халқы қалаға көптеп қоныс аударуда. Сол себепті облыс орталығында оқушы саны артты. Мәселен, биыл 12 мың балдырған 1-ші сыныпқа барып, алғаш рет әліппенің бетін ашпақ. Зашаған, Зеленов ауданының Дариян және Ақжайық ауданының Шабдыржап ауылдарындағы 3 мектеп қолданысқа беріледі. Ал Сырым мен Ақжайық ауданы елді мекендеріндегі кейбір білім мекемелері жабылады. Қазақстан Республикасы үкіметінің тиісті қаулысымен бекітілген нормативтерге сәйкес келмеуіне байланысты бастауыш мектептеріміз оқушы санының азаюына келмеуіне байланысты жабылады. Биылғы жылы облыс көлемінде 3 мектептің жабылуы болжануда. Қазіргі таңда 3 білім беру мекемесінде күрделі жөндеу жұмыстары басталды. Кейбір бір мектептерімізге күрделі жөндеу ақшаның бөлінуіне байланысты кеш басталған болса, бұл мектептегі оқу процестері тоқталмайтын болады. Белгілі бір орындар дайындалып, оқушылар өзін сабағын жалғастырады. Дәстүрлі мектепке жол республикалық акциясы биыл 11-ші рет өткізілуде. Әлеуметтік шара аз қамтылған көпбалалы отбасылар және жетім қалған балаларды жаңа оқу жылына дайындауға бағытталған. Бүгінде өңірде көмекке мұқтаж 15 мың бала есепте тұрса, соның 900-і ата-ана қамқорлығынсыз қалған жеткіншектер. Былтыр акция шеңберінде 20 мың ұл-қыз мектепке қажет киім-кешек, құрал-жабдықтармен қамтылған. Өмірде қиын жағдайда душар болған отбасылар мен балаларға көмек қолын созып, бүлдіршіндерге қуаныш сыйлаған демеушілер саны жылдан жылға көбеюде. Енді акцияның өткен жылдардағы қорытындыларына келетін болсақ, осы 10 жыл өткізілген акцияның ішінде біздің облысымыз бойынша 158 мыңнан астам балаға 795 миллион теңгеге жуық материалдық көмек алды. Осындай балаларға көмек қолын созғысы келетін азаматтарға акцияға атсалысуға және осы көмекті алу қажет ететін азаматтарда немесе көмек қолын беретін азаматтарда білім басқармасына кез келген уақытта, яғни осы 1-ші тамыз бен 30-ші қыркүйек аралығында хабарласуға болатынын назарларына бергім келеді. 10-шы тамыздан соң жаңа бағдарламамен оқитын 3-ші, 6-шы, 8-ші сынып оқушылары оқулықтармен толық қамтылады. Бұл мақсатқа 2,7 миллиард теңге қаржы қарастырылған. Гүлден Аюпова, Айбек Сағынғалиев, Тарас Қажымов, Алтынбек Қабделов, Ақжайық арнасы.